сараптама. Және бұл кісілер осы уақытқа дейін маған тағылған айыптың құжаттарын Айман Омароваға бере алмай отыр. Рас па? Және бұл кісі қағазға Айман қол тұрып тұрып жазып тастады алдыңғы жолы тергеуде берді. Эгопенен электрондық арызында кіргізді. Және өзінің бүкіл тергеу қағаздарына маған қыс қағаздарының копиясын берді, бұл кісілер бере алмай отыр. Ал бұл кісілердің маған тағылған айыптың копиясын менің заңгеріме бере алмай отыруындағы бір ғана себебі бар. Өздері біліп отыр ол айыптың табан тіреп тұрмайтынын. Енді тың айып таппақшы, тың адамдарды, тың жалақорларды, тың бірдеңкелерді іздеп таппақшы. Оған келмейді. Ешқандай келмейді оған. Ал егер біреулер мүмкін Қытайдың ақшасына сатылған біреулер мүмкін бопсалан, мүмкін мәжбүрленіп, мүмкін қылмысы бар біреулер бір мүддеге сатылып, сенің және үстінен арыз жазу мүмкін тыңнан. Бірақ ол адамдардың ойлануы керек. 5 жыл өтер, 10 жыл өтер, қарап отырады. Мені қаншалық түрмеге отырғызса, өзі соншалық түрмеге отырады. Және мәңгі бақи ақтала алмайтын қара. Мен мемлекеттің алдында, халқымның алдында жүзім жарық. Мен тек соған ризамын. Себебін айтсаңызшы, Мақсат? Себебі өзіне жазуым. Кімге? Өтініш жазған кісілер. Айманға ма? Яғни осы уақытқа дейін сот процесінде заңгерге өзінің қорғауындағы адамға тағылған айып туралы құжат бере алмайды. Яғни ол айып өзгеруі мүмкін. Сондықтан мысалы өткенде Айман келіп айтып отыр, біреулерді мәжбүрлеп Серікжанның үстіне арыз жаздырмақшы. Қаншама адам бас тартқан арыз жазбаймын деген. Сот жүріп жатыр, бірінші аралық үзім болды, сот жүріп жатыр, қазір лайықталған жоқ. Себебі кез келген бір тек қана миында суы бар адам болса, кез келген адам ойлайды. Ол Серікжанды өлтіру үшін мүмкін емес. Мен 45-темін. 10 жыл отырсам да 50-ге істемін. Тағы да асауаттай болып түрмеден шығамын. Түрменің ішінен тағы маған бір кісі өлтірді деген айып тақпаса. Ал сол кезде маған жана жаққан адамдардың тағдыры не болмақ еді? Соны ойласын. Халықтың алдындағы бетпеделі не болмақ, соны ойласын. Қазірде өзінде ашылып отырған қазақтар әрбір Қытайдың қылмысын ақтаған жақтаған адамды жеп қоюға дайын. Халық ашылып отыр. Ал сіздер халықтың ызасымен, ашуымен ойнап отырсыңдар, отпен ойнап отырсыңдар.